адамдарды қызықтыратын ол бірінші орында Байтерек, одан кейін Хан Шатыр, және мұхит аралға барады думанға. Шетелден көп адамдар келеді. Шетелден келгенде олар көптеген бизнесмендер осы Астанада форумдар өтіп жатқанда оларға экскурсия керек болып қалады. И сондықтан экскурсоваторда жұмыс негізі көп. Астанаға Ресейден келеді, Белоруссиядан келеді, және Қытайдан келіп тұрады, и Еуропадан. Астанаға Еуропадан, мысал үшін, ол үлкен адамдар келеді, зейнеткер адамдар, және бизнесмендер болса олар, орта жастағы адамдар, и біздің қазақстандық біздің жерлестер, ол көптеген оқушылар. Мәдениетмен танымалы, жақсы-жақсы салынған үйлермен танымал. Көп ғимараттар бар, өте әсем болам. Есіл Астана құрылғаннан бері 130 мыңдай адам қыдыртып. Олай алғанда орташа есептен жылына бір 20-22 мыңдай адам қыдыртамыз. 15 майдан басталып, октябрьдің аяғына дейін болады. Бұл маусымдық жұмыс болғандықтан. Есіл жағалауымен жүретін теплоходтарының саны қанша? Біздің мекемеде қазір 6 теплоход жұмыс істеп жатыр. Оның екеуі Германиядан келген үлкен теплоходтар, олардың сыйымдылығы 65-70 адамға дейін алады. Одан кейін 4 теплоход Россиядан келген, оларда 30 адамнан 65 адамға дейін алып жүреледі. Ойын кешен, керуен, азиапарк сияқты. Жағалау, сосын Хан Шатыр. Биылғы 15-ші жылы Қарағандағы өзіміздің істелінетін жұмыстардың жартысынан көп жұмыс істелініп бітті. Ол ағаштарымызды салдық, гүлдеріміздің бәрін салып бітірдік. Көгалдандыруды өзінше өте жақсы дейтін біздің су құбырлары. Сондықтан да сол өздеріміз көріп отырған фонтанда қалада 40 комплекс бар. Қала жас болғанымен күннен күнге тез өркейіп кетіп бара жатқаннан кейін біз ақырында өзіміздің қолмен істейтін жұмыстардың бәрін механизирован жұмыстарға келтіріп жатырмыз. Сондықтан да сол техника істейтін жұмыстары көптеп қолданылып жатыр. Сол жағалауда жай паркта қыдырып жүру. Кофейняларға, сосын торговый развлекательный орталықтарға. 15 жыл бұрынғы Астананы салыстырсаңыз енді жермен көк дейді. Өйткені оның айырмашылығы мен ойлаймын тек осының жақсы сұлулы қала ретінде және өзі үлкен бір мегаполис ретінде ұясынан ұшып қыран сонау үлкен бір шыңға шықса мен ойлаймын сол Астанамызда сол үлкен шыңға шығып бара жатыр.